Маңғыстауда ертеңнен бастап электр энергиясы шектеумен беріледі. Бұл аймақ тұрғындарын жаппай жарықсыз қалдырмауының амалы. Бұл туралы маектегі апатқа байланысты арнайы құрылған штаб өкілдері мәлімдеді. Соңғы ақпараттарды Аягөз Оралбайқызынан білейік. Қазір облыс аумағындағы мұнай компанияларына электр энергия шектеумен беріліп жатыр. Тоқ елді мекендерге де жетіспейді. Сондықтан ауылдарға шамамен 40 мегабат энергия шектеумен таратылуда. Ал ертең Ақтау қаласындағы кәсіпкерлік нысандар мен тұрғын үйлерде де кезекпен жарық өшіріледі. Ол үшін елді мекендердің және қалалардағы шағын аудандарды тоқтан ажырату кестесі жасақталып жатыр. Тұрғындарға жарықтың өшетіндігі тәулік бұрын ескертіліп, 3-5 сағатқа дейін тоқ болмайды. Мамандар маектегі энергоблоктар іске қосылғанша осындай қадамға баруға мәжбүр екендерін жеткізді. Маек аптаның соңында өзінің үшінші блокты іске қосуды жоспарлап отыр. Егер де толықтай режимге шығып аптаның соңында онда шектеулердің бәрі толықтай алынады. Насостар бар, үйде сумен қамтамасыз ететін лифтлер бар. Енді уақытша сонда шектеулер болады. Қалады. Айта кетейін, тамыздың 11 мен 13 күндері Ақтаудағы жылу электростанциясында 2 энергоблок істен шығып, апатты жағдайда өшірілді. Салдарынан Жаңаөзен қаласы мен оған жақын ауылдарға және 4 бірдей аудандағы елді мекендерге жарық шектеумен беріліп жатыр. Бұған дейін маек 545 мегаватт тоқ өндірсе, қазір 245 мегаватт беріп тұр. Ал облыс 550-600 мегаватт энергия тұтынады. Қазір мамандар күні-түні жұмыс істеп, энергоблоктарды жөндеу жұмыстарын қысқа мерзімде аяқтауға күш салып жатыр. Аягөз Оралбайқызы, Зілбай Нұрбай, Қазақстан ұлттық арнасы, Маңғыстау облысы.